Қазақ паралимпиадашыларының қатарында Токио жерінде топ жарады деп үміт артып отырған спортшылар аз емес. Солардың бірі суда жүзу шебері Сиязбек Далиев. Өткен айда ғана әлем кубогының күмісін еленген жерлесіміз бұл жолы Европа чемпионатының алтынын қанжығаға басты. Ел үмітін ақтай білген спортшы өткен сейсенбіде елге оралды. Португалиядан келген спортшыны ел ордадағы әуежайдан күтіп алуға барғандардың қатарында біздің түсірілім тобы да бар. Пара жүзуден Португалияның Мадейра қаласында өткен Еуропа чемпионатында жерлесіміз Сиязбек Дәленіп чемпионат алып жеңіске жетіп отыр. Бүгін елге оралды. Спортшыны достары, туыстары және әріптестері күтіп алды. Қазір міне Сиязбектің өзі де келіп отыр. Еуропада чемпионат енді жоғары деңгейде өтті. Олимпиаданың алдында өткен ең үлкен жарыстың бірі болып саналады. Ол жаққа енді тек қана Еуропаның спортшылары келген жоқ, және Оңтүстік Америкадан, Австралиядан келді спортшылар. Енді бастапқы екі күнде оңай болған жоқ, қиын болды. Жарыста тек қана финалда шығуға мүмкіндік болды. Содан кейін енді өзімнің коронный дистанциямда енді солай айтсам болады. Үшінші күні алтын медальға ие болдым. Пиреней түбегінде өткен жарысқа әлемнің 47 елінен 380 спортшы қатысқан. Отандасымыз 50 метр қашықтыққа батерплей әдісімен жүзіп жеңіске жетті. Сиязбек аталған қашықтықты 35-78 секундта бағындырды. Спортшының ендігі мақсаты 24 тамыз бен 5 қыркүйек аралығында Жапонияның Токио қаласында өтетін паралимпиада ойындарында топ жару. Сондықтан 4 жылда бір келетін байрақты бәсекеге тыңғылықты дайындық жүргізуді жоспарлап отыр. Қазірге енді осы этап болып отыр. Дайындық ең бірінші осы жарыстарды өткізіп алу керек болып отыр. Содан кейін оқу жаттығу жиындары болады. Шетелде болады, Турцияда болады, осы Қырғызстанда болады. Сосын ары қарай тағы да осы турнирлар болады, халықаралық соларға қатысып кетіп, сол Токио олимпиадасына содалардан кейін дайындық болады. Сиязбекті әуежайдан күтіп алуға келген жақындарының арасында жұбайы Елвира мен бала кезден бірге өскен сыныптас досы Гүлшат Оспанова да болды. Екеуі елорданың іргесіндегі Қараөткел ауылындағы мектепте 11 жыл бірге оқыған екен. Өте үлкен қуаныш. Әр барып осылай жеңісті олжал болып қайтқанда біз отбасымызбен қуанамыз. Бұл тек қана біздің отбасымыздың қуанышы емес, Қазақстанның қуанышы, қазақ еліміздің қуанышы. Біз Сиязбекпен кішкентай кезімізден доспыз, бір-бірімізді бес саусақтай білеміз. Әр қашанда, әр жеңісінде қолдап, қуанып, бұл кісіден негізі үлкен үлгі аламыз. Өте қайратты ер жігіт. Сиязбек 5 сыныпта оқып жүргенде тоққа түсіп, екі қолынан айырылған. Ол тағдырдың осындай сынағына да төтеп беріп, мойыған жоқ. 2008 жылы мектеп бітіріп, университетке оқуға түскенде суға жүзумен айналса бастаған. Содан бері спорттан қол үзген жоқ. Қаншама жарыстардан үздік шықты. Мысалы, 2018 жылы Индонезиядағы Пара Азия ойындарында чемпион атанды. Енді оны тамыз айында Токиодағы паралимпиада күтіп тұр. Ендеше Сиязбекке осы байрақты бәсекеде жеңіске жетіп, алтын жүлдемен елге оралуына тілектеспіз.